Төлеби ауданының орталығы Ленгір қаласындағы көлік қозғалысын бақылап, жол ережесін қадағалау мақсатында 46 бейне камера орнатылған. Цифрлы Қазақстан мемлекеттік бағдарламасын іске асыру негізінде көлік қозғалысы көп жүретін 23 мекен жайға қойылған. Оның ішінде 6 жерге сергек бақылау камерасы орнатылып, қазіргі таңда барлығы дерлік іске қосылған. Сонымен қатар орталық базар алдындағы көлік тығынын азайтып, тұрғындардың жүріп тұруына ыңғайлы болу үшін жаяу жүргіншілер арналған бағдаршам орнатылған. Дәл осындай бағдаршам Көксәйі келді мекендегі орталық аурухана алдына да қойылды. Жалпы құны 15 миллион теңгені құрайтын бағдаршамның алдағы уақытта тағы екеуін орнату жоспарда бар, дейді мамандар. Біраз ауқымды жұмыстар қаралған, оны атап өтсек, бірінші кезекте Ленгір қаласының орталық автобекетінің алдындағы кептелісті азайту мақсатында бағдаршам орнатқанбыз, жаяу жүргіншілерге арналған. Осы бағдаршамды орнатқалы бері қазір таксистер, былай айтқанда автобустар бар, солардың арасында бізде сәл жол қозғалысы реттеліп жатыр. Одан бөлек Көксаяк ауылдық округінде, Көксаяк елді мекенінде орталық больницаның алдында осында тура ояқада бағдаршам орнатып жатырмыз. Одан бөлек қазір мемлекет сатып алу порталына бізге екі бағдаршамға аудандық бюджеттен қаражат қаралған. Мына екі бағдаршамның құны 15 миллион 600 болмаса, ал болашақта қойылатын екі бағдаршамның құны 18 миллион 600. Олардың орнатылатын жері Ленгір қаласы Байтұрсынов пен Сауран көшесінің қиылысына және Көксаяқ елді мекені Таужұлдызы облыстық маңызы бар, Таужұлдызы базардың алдына қойылады.